сәт ұйқысынан енді тұрып жатқан көрермендеріміз болса сіздерге тағы да қайырлы таң дейміз өздеріңізге уәде еткендей біздің студияда қонақта еліміздің жеріміздің көгеріп көктеуіне өз үлесін қосып жүрген қарағанды орман шаруашылығының бас орманшысы жұмабек дулат мырза келіп отыр қайырлы таң қош келдіңіз көңіл күйіңіз қалай жақсы жақсы тамаша аға енді алғашқы сұрақ ол осы біздің қарағанды облысында орман алқабы нормаға сай ма жеткілікті ме бізге таза ауамен тыныстауға дейінші енді қарағанды облысы бойынша орман алқабы нөл төрт процент бізде енді қарағанды облысы бойынша халық санын есептеп келгенде дала бәрін осы ауылдардың бәрін қосқанда о, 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 адам саны байласы жеткілікті бірақ қала бойынша жеткіліксіз Және қала бойынша өйткені себебі мынау ә, қалаларда мысалы кезінде үлкен үлкен болды шахталар болды соған байланысты көптеген топырақ тұзданған сондықтан және анау өзі бейімделуі қиындау осыны жаңағы ағаш өсуге осы жеткіліксіз болып отыр осын. Біз, мысалы біз қалағы маңайындағы сыртқы маңайындарды егеміз өйткені біз і жаңағы көшеттен көшеттен бастап егеміз екі жылдық көшеттерден оның жаңағы мысалы мың ағаш еккенде соның алпыс проценті алпыс пайызы егер өссе ол уже қалыптынома өйткені біз ол сыртқы неде біз оларды суармаймыз біз біз қарағаш үйеңкі ағаштарын ағаштар дегеніміз негізі өз жер құнарымен өседі ғой олар иә <клес> yeah? өзінің несімен қанша көшет отырғызылады бізде жыл сайын қанша техника жұмсалады бізде бізде енді біздің өзіміздің мынау қарағанды орман шаруашылығы бойынша мысалы бізде бес орман шаруашылығы бар мысалы белағаш дейді қарағанды орман шаруашылығы мынау питомник тұқым бақ дейді мынау оған питомник тұқым бағына мысалы саран шахтинска абай қалалары жатады одан кейін теміртау маңайындағы пригродный дейді сосын молодежный дейді біз осы аумақтарға аумақтарға егеміз енді ә, әр жылда әрқалай егеміз мысалы екі мың жиырма үшінші жылы мысалы ә, біз жаңағы екі жүз үш жүз елу жеті гектарға егеміз үш жүз елу жеті мысалы көктемгі ә, жаңағы егеміз содан күзде егеміз Мі, егеміз сондықтан ә, 2022 екі мың жиырма екінші жылы үш жүз жетпіс гектарға егілді әр жылдары мысалы үш жүз екі мың жиырма бірінші жылы үш жүз елу бір гектарға егілді мысалы үш жүз елу жеті гектарға көктемегігенде тоғыз жүз тоқсан төрт мың ағаш көшет егіледі мысалы жа, екі жылдық енді аға бізде осы қарағанды облысы бойынша негізі ең көп отырғызылатын немесе біздің жерге бейім қандай ағаш түрлері бар бізде енді мынау жаңағы Ағаштар еккенде қарағаш еңкі ағашын еккенде бұлда суармалы болмағандықтан осылар табиғатқа бейім олар оларжң жаңбыр суымен қар суымен өсетін өсетін болғандықтан осыларды ағаш дегенміз ал басқа ағаштарды егу үшін мысалы жаңағы қайың терек ағаштарын егу үшін ол уже суармалы түрде болмаса олар уже неөеөздері өніп талмайды кете алмайды сондықтан біз қарағаш пен үйіңкі ағашын егеміз мысалы со, осы қарағанды маңайында ор, ор, орман алқаптарына әсіресе ол жаңағы бізде егілетін мына қарағанды маңайындағы мысалы аэропорт жақта мысалы одан кейін мына оңтүстік шығыс жақта бізде жерлер бар сосын пришахтинский сосын михайловка жерін сол жерлерге ағаш көшеттерін егеміз сосын шахтинск абай сосын да, теміртау қаласындағы аумағындағы жерлерге көшеттер егеміз, егеміз. екі жылдық көшеттер жақсы <клес> ол көшеттерді <клес> қайдан әкелесіздер енді бізде мынау ол көшеттерді мынау шахтинска қаласына новодолинка деген жерде тұқымбағымыз бар ол тұқымбақ жаңағы жалпы жалп аумағы қырық бір гектар оған егілетін жері нақты егілетін 25 жиырма гектарға егіледі сонда жылына 1 миллион 300 жүз дана жаңағы екі жылдық нелер өткізеді енді оны бірінші біз жаңағы өзіміз жаңағы орман инспекторлары өзіміз бар ө, бірінші жаңағы күйеңкінің қарағаштың сосын сонымен қатар біз жаңағы ө, қарақаттың ө, со, со, жаңағы қарақат сосын мынау қасқыр жидегі дейді тағы басқа нелердің тұқымдарын жинап тұқым баққа егеміз тұқым ретінде содан кейін оны суарып екі жыл күтеміз баптап екі жылдан кейін барып жаңағы көшеттерді жерді бірінші жаңағы үш жүз гектар ма үш жүз гектарды біз жыртып ә, жаңағы үгітіп жаңағы нормаға сәйкес келтіреміз де ә, сол со, со бойынша біз жаңа екі жылдық көшеттерді отырғызамыз аумақ иә yeah. көктем uh -huh. уақытында содан кейін күз уақытында егеміз екіге тұр. жақсы тамаша енді аға жаңа сіз айтып жатсыз ғой сырт жақтарға көп егеміз талы ағаштар деп енді бізде осы биылғы жаздағы аптап байланысты бәріміз білеміз абай облысында қандай алапат өрт болғанын сондай өрттің алдын алу үшін бізде қандай ережелер енгізілді жаңадан орман шаруашылығында қандай қауіпсіздік жаңағы ережелері бар дегенім ғой енді бізде мынау өзі әкімшіліктің де ә, ә, бұйрығына несіне қаулысына сәйкес отыз ә, градуста отыз градустан кейін біз орманға адамдарды тыйым саламыз кіргізуге екінші ә, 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 ә... Ә, ишінде, орман ішінде орман ішінде жана бізде мынау лесопосадка дейді ғой қолдан еккен оның ішінде жаңағы от жағуға мүлдем тыым тыйым салынған тек қана адамдар келіп демалады от салуға тыйым салынған енді осыған байланысты бізде жаңағы екі жылда мысалы 22 екінші жылдардан бастап жиырма үшінші жылдардан бастап мысалы ә, бізге жаңағы 360 миллион теңге қаражат бөлінді облыс облыстық неден бюджеттен облыстық бюджеттен ә, жаңағы 361 ә, жылы 207 миллион теңге бөлінді барлығы мысалы екі жылғ қосқанда бес миллион теңге бөлнді бұған біз қандай техникалар алдық Тракторлер алдық төрт трактор алдық соқалар орман жанағы, неден ктеді одан кейін ә, бес патрульдік т жақ жак машиналарды алдық инспекторларға ә, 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 дрондар төрт дрон алдық, төрт дрон алдық ә, сосын рация алынды содан кейін биыл жаңа екі камаз осы облыстық бюджеттен бөлініп екі камаз болды негізі төрт бес атсы бар бізде бес пожарный машина дейді атсы дейді одан кейін төрт шағын патрульдік уазик дейді мысалы уаз соның ішінде комплекті бар комплектіленген сол бойынша жаңағы бізде 18 сегіз жауынгер өрт сөндіру жауынгерлері осы өртпен сөндіруге айналысамыз енді бізде жаңағы ормашы болсын алдын ала сосын біз мына мынау өрт қауіпсіздерімен қоса хабарласып жаңағы несі хабарласып ә, ә, бірлесіп өртті алдын ала сөндіреміз мхм жақсы тамаша енді сіз айтып қаншама техника аламыз Үйе жаңағы алынған техникаларды да біраз тізіп өттіңіз осы тұста енді орман ең алдымен ыыы жаңағы техникамен емес адамның күшімен yeah. көбінесе қорғалады ғой сол тұста орманшылардың жалақысына қарай өсті ма жоқ сіздерге қандай да бір жаңа міндеттемелер енгізілді ме? Мі? енді осы 2023 мың жиырма жылдың шілде айынан бастап бізде ыы жүз процент жүз пайыз өсірді орманшылардың еңбекақыларын Үгін. а жаңа міндеттемелер енгізілмеді ме мысалы жаңа міндеттемелер ол жаңағы бұл ол комитеттің құзырында біз бұрынғы жаңа ережелерге сәйкес ә, сол іс шараларды жатырмыз енді аға мынау орман шаруашылығын сіз айтып жатсыз 30 градустан жоғары болса күн ыстық болса кіргізбейміз деген сияқты бірақ оны әрине бәрі бірдей тыңдай бермейді орман алқабы кең үлкен енді осы тұста осындай ережелерді бұзған жаңағы орманды ластаған кісілерге қандай да бір айыппұл саласыздар ма жазасы қандай енді жаңағы осы осыған байланысты жаңағы орманда мысалы от жақса или жаңағы қоқыс тастаса мысалы үш жүз алпыс бапқа сәйкес жаңағы жеке ә, адамға он он ә, айлық есептік көрсеткіш салынады бұл енді жаңағы отыз үш мың ба сондай болады ал енді коммерциялық нелерге жүз ә, елу үлкен коммерсияа жүз елу айыппұл салынады сосын мусор жаңағы қоқыс төккендер үш жүз жетпіс екінші залал келтірген ағаш кескендерге мысалы егер заңсыз ағаш кесілсе біздің орманда онда үш жүз мың теңге айыппұл салынады дулат мырза енді бізге таңғы ұйқыңызды бөліп осылай тұщымды ақпараттармен бөлісіп жатқаныңыз үшін көп рахмет еліміздің көгеріп өсуіне үлкен, үлкен үлес қосып жүрсіздер сіздер сол себепті еңбектеріңіз өне берсін дейміз құрметті көрермен ал бізде айда, алда айтылар көп деген пайдалы ақпараттарымыз бар бізбен бірге болыңыздар